Ассалаумағалейкум, қазақ елім. Бұл Шымкент қаласы, Самал Мөлтек ауданында орналасқан. Бұл жерде бөлменің ішінде жасадық, 2 қазан, стол, мойкасымен. Енді мынаяқтан бастаймыз. Қабырғасы абрисовый кирпич, 2 слой лакпен қапталды, матовый специальный. Беті гранит, 70 сантиметр болып тұр. Фартуғы 30 сантиметр көріп тұрғандай. Бана шетінде мойка, жылы су шығатын смесителімен, ящигі фрукт қоюға болады. Бана шетте қазан, 40 қазан болып тұр. Мынақты стол, столешница посуда жоғын кезде қазанға да жұмыс ыңғайлы болады. Мынау есігіміз чугунный, краскілеп қойдық. Отқа төзімді краскілеп, енді горелкасы болады. Қоясыз, оттан газбен жұмыс істеген кезде ыңғайлы болу үшін. Мына шетте қазан, 100 литр қазан, алды 3 дизайн болып тұр. Беті гранит и фартугы да гранит болып тұр. Мына мұржасы ені 75 сантиметр потолокқа дейін шығып тұр. Ар жағына трубамен шығып кететін болады. Мына жақта бос орын бар, ішіне қамыр саған кезде ыңғайлы болу үшін жұмыс істеген кезде. Бұл жақта горелка болады, газбен жұмыс істеген кезде. Бұл объекттің жалпы бағасы 1 200 000 болды. Шымкент қаласы. Сұрақтар болса, хабарласыңыздар, лайк, коммент жазып ұмытпаңыздар.